рухты біз қазір рухтанамыз, рухымызды көтереміз деп біз әлемнің бүкіл әл-қуатын жинағанмен де онда жансыз болса ол рух әшейін мына неге айналады деп қара отқан айналады, жындарды көбейтеміз, оған жан беру керек. Енді әрбір сен отбасының сен рухсың, сен бала шағаның болашақ мирасың, сен ұрпақтарыңның сен болашақ несібесісің. Сен тұрғансың, сен әйелің де, сен тіреушісің, қорғансың, асқар тауысың айнатқанда. Бірақ оны сен әйелің түсіне ме? Саған әйелің жан бермейтін болса, сен анау тұрған қара тау сияқтысың да. Қазынасын қойына тығып жасып жатқан, қозғалмайтын. Міне қазір осындай қара таулар қазақта көбейіп кетті. Өйткені жан жоқ. Ол мынау менің осы рух, бұл қуат, біздің болашағымыз жеті атаға дейін осы әке арқылы өсіп өнеді дегенде әйелдерде жоқ, ана беттен алады, қалады да жаңа балдарын қарсы қояды, балдарын бетіне шығады, қазір әке туралы ұғым жоқ. Ана әкесін көрмеген, әке сыйламағандар келіпсе, әй шал не отырсың деп біздің бетімізді алады, ана ол бітті. Өйткені неге? Мен сосын айтамын, сенде шешесіз өскен шешең зинақор болған дейді. Өйткені осындай ана зина арқылы, осындай күнә арқылы діл қатая береді, қатая береді. Осындай бізде ұяттың жоғалудың өзінде діл қатаю туралы бір тақырып қыларымыз қорытынды. Бүгінгі қорытынды сөз айтатын болсақ, ойнасақ та біраз жерге бардық. Қазір ең мынау осындай шешуші кезеңге келді. Қазір кезде мынау халық арасында ертең мынау қазір жалаңаш жүріп ыстықтықтың бәрі ішке кірді. Мінекей бұл да бір алланың бұрған бізге сынағы. Кім киімде болса ол келінше іштегіні жанып шығарға сыртқа шығарды. Мінекей қазір өсіп терлеп қалу керек еді. Біз терлейтін уақытты өткізіп жібердік, келінше салқындадық. Ертең қыстың күні келген кезде қалтырауық, безгек, қотыр, түрлі аурулар пайда болады. Оларды ешқандай дәрігерлер жаза алмайды, оған ем болмайды, оған тек қана Құраннан ғана шипа болады. Сол сияқты қазір мына жан қуаты түгесіліп қожа төре дегендердің өзі, төре дегеннің өзі мына топтан тарайды. Құдай қаласа ондайын. Қожа төредің өзі үшінші, төртінші атадан бастап ажырақ болған. Атадан, аруақтан ажырағаннан кейін рухани қуат жетіспей жатыр. Рухани қуатты көшеден әрқайсыдан алып жатыр. Осындай жағдайда бұны қыспақ деген болады. Сенде қанша байлығың бола берсін, сенде қанша әл-қуатың бола берсін, ал мына жан болмағаннан кейін, сенің жаның қапаста тұрғаннан кейін саған өмірдің бәрі бір сұрғылт, күреңсіз болып көрінеді. Мейлі дүниең бар, тамақ бар, бар, бірақ саған ештеме жетпейді. Осындай мең зең күйге түсіп, осындай халық аласапырынға түсіп жатыр мінекей. Бұлардың бәрі әртүрлі ертең қиямет күні айта берсең таусылмайды. Қазір біз мына зікірден хабар жазып жатырмыз ғой. Осылардың енді соның бір 70-80% орындалғанның өзі қазаққа үлкен бір үнем. Сонымен бірге ертең ауа райында құбылыстар басталады. Бұл мына ең бізге қауіпті, бәрінен де қиыны, бәрінен де бізге ауыр тиетіні табиғат апаттары. Табиғат апаттарын тоқтатуға болады. Ол қана біз қазір ең болмаса 10,000 қазақты өзінің ата баба әруағына жарғап құрбандығын шалып осы әлеумет топты қалыптастырсақ, біз осы көп деген мына табиғат апатын қорғап, біз әлемге сол 10,000 қазақ арқылы біз үлгі боламыз. Себебі неге? Барлық шипа да, ем де, қуат та алладан. Солай ғой. Қай қайсың солай келіседі. Егер де сен өзіңнің ата түсің кейін, сен қазір шапан киіп жүретін болсаң, ана белің жауып жүретін болсаң, шапан киіп, иә, шапан киіп жүретін болсаң, ұзын шапан кимесең, енді түрсіз ки ал. Енді сен мысалы түрсіз шапан киген өзінде сен бел қуатың, жамбас қуатың ғана алмасу дұрысталады да, сенің ұрықтық потенцияң көбейеді. Потенция деген не? Қазіргі қазақ халқында потенция жоғалып кетті еркектерден. Потенция жоғалғаннан кейін еркектік сұс жоғалды. Еркектік сұс жоғалғаннан кейін әкелік бүкіл нәрсенің бәрі осы соңынан басталады да, соңынан жоғалды. Оны жоғалтуға біздің әйелдер мүдделі болып отыр да. Мына етек басып болып кетті, еркектер өз қалпында еркекше ойлана алмайтын болды. Балдарын ынжық болып кетті. Сосын барып біз енді келіннен көреміз де, келін сондай болды. Балаң ынжық болса келін әрине ол міне болады. Міне сосын егер де қазір осы қарапайым ғана сен намазыңды оқы, тазалық сақта, сол арқылы осында киім шапанменен ішіндегі мына сасық иістерін өзің жағып сөйтіп барып сен мына зират орындарына зираттайтын болсаң, сен өзіңе керегіңді ала аласың, қандай аурудан да жаза аласың. Сондықтан сен енді тағы да жазыла алмайтын ауруларың бар ғой, жазыла алмайтын аурулар бар.
мына су самыры сияқты, қан азу сияқты, мәлі бүйрек, бауыр сияқты, осының бәрін Гуляев деген орыстың ғалымы әлдеқашан дәлелдеп қойды. Ана тышқанға алыстан мынау нені жіберген сәулені сөйтіп алып бауырынан да бүйрегінен де емделуге болады деді. Бірақ сөйтіп 50 шақырымнан кейін ол тоқтады. Бұл қалай дейді? Сол сәулелер біздің мына жер ұшақтарынан шығады. Біз кез келген бауыр жүрек ауруларының бәрін өзіміз ешқандай дәрілермен аламыз. Бірақ сол екі ортаға біз не керек? Сол екі ортаға мынау Wi-Fi сияқты, мынау екі ортаға бізге мына сен телефоныңды қуаттандыру үшін де екі ортаға сен пайдаланасың ғой. Сен өзің мына қуат көзіне қосу үшін екі орта трансформатор жаңағы өңдегіш керек. Сол сияқты соған қазақ халқына сол қуаттарды көтерілмейтін қуаттарды ауруларға өңдеп беретін екі ортада тұратын мына біздің әлеуметтік топ бір біз 1000 шақтыға жететін болсақ біз кез келген ауруға осылай сөзбен ақ өзіміз ісімізбен ақ біз соған өңдеп береміз. Құдай оған кімнен алып беріп жатыр? Сондай мына қасиеттер шығады. Сен бүгін қазір осындай болсаң, сенде қарама-қарсымсың, қазір сен көзгілдірік киіп жүретін болсаң, егер сен шапан киіп жүрсең, сен көзгілдірігіңді тастайсың, сенде көз ауруына қарсы тұратын қуат пайда болады. Міне. Құдай қаласа келесі кездесулер. Иә, көрдің бе? Сонда көз ауруына қарсы тұратын қуат. Анау жүрген жынды ауруханада жатыр, ол есін егер де соны тазартып соңатын болса, ол кез келген сондай есі ауысқан жындарға қуат беретін сондай өзі адам болып шығады. Сол сияқты сенің бауырың жүрегің ауыратын болса, сен сонан ешқандай дәрі-дәрмексіз емделетін болсаң, сен соның емшісі болып шығасың. Яғни Алла Тағала сен арқылы сол қуаттарды өткізіп алады. Өйткені сенде соның иммунитеті тұрады, сенде соның өңдеуші қабілеті болады. Сонда әрбір біздің осындай әлеуметтік топ бәрі ертең осы қалтырау, қотыр ауру, барлық ауруларының соған соны өткізіп алады. Біз осындай көбейтсек, кейін біз бүкіл қазақ халқы жинала-жинаған кезде біз әлемнің барлық ауруларының кілтін тапқан біз әлемді тазартушы халыққа айналамыз. Мінекей біздің ғылым деген сол. Ғылым арқылы ғылымнан уақыт пайда болады. Уақыт емші, уақыт төреші сол ғылым. Ғылымсыз еш нәрсе өсіп өнбейді, ғылымсыз еш нәрсе қозғалмайды. Сол ғылым арқылы біз бүкіл қазақ халқы қазір әлемге ғылым ның мына қазір жоғалтып алған ғылымның екі бәрі жұппен жатын ғой. Ғылымның білімдік түрінде барлығы әлемде пайда болды да, енің оның екінші жағы ілімдік түрдегі жоғалып кеткен. Сол біз қазақ халқы, соны біз әлемге қосатын боламыз. Сондықтан әрбір қазақтың баласы, әрбір қазақ, мен қазақпын дегендер, біз енді әзір қазақ екенімізді, қазақ емес екенімізді әуел түсінейік. Біз жерден ажырағанбыз. Біз қазақ емес, біз өзімізді тану үшін, өзіміз ана ата бабадан жүйені жалғау үшін, мынау адамның өзі деген не? Ол сенің жаның. Ол сенің жаныңда дінде жоқ. Ол сенің жаныңда ұлттық сипат та жоқ. Ол Алланың саған берген сыйы. Ол Алланың өзінен болады мінекей. Сондықтан біз өзім деп біз Алланың өзін айтамыз да мінекей. Алланың өзі деген мен дегеннің өзі екі сипаты болады. Біреу ұрықпен байланысты, біреу жанмен байланысты. Ол мәңгі өлмейтін мен сол Алланың берген мынау мені, ол сендердің күре тамырларына жақын деген. Келесі де рухпен жанның сондықтан иә, сондықтан біз не істеуіміз керек? Біз қазір құлшылығымыз, сәждеміз таза ақылды меңгеруге болу керек. Міне, Алланың өзіне құлшылық деген. Біздің құлшылығымыз, сәждеміз, барлық қызметіміз біздің таза Алланың мына несін жанынан жардан қуат алуды меңгеруге болады. Мінекей ол иман. Мінекей осы иман менен біздің мына ақылдың мынаға біз қызмет жолында қызмет етуіміз керек. Аллаға соған сәжде жасауымыз керек. Біздің қандай нәрсеміз де болсын, мейлі ол енді қандай болсын, ол ана таза ақылмен өлшеуі керек. Яғни құдайсыз қорай сынбайды деп. Құдайдың берген көрсеткенімен біз сонымен ғана біз өлшеп сонымен алатын, сонымен амал қылатын дәрежеге жетсек, Алла Тағала бізді бақытты қылады. Біз алтын ғасырға көп ұзамай аяқ басатын ел боламыз. Бір 7-8-10 жылдың ішінде біз алтын ғасырға аяқ басып әлемге үлгі боламыз. Сондықтан бірақ оған дейін енді арамыздағы сонда да болса түсінбей жоғалып кететіндер көбейе береді, көбейе береді. Бұларға біз енді өкініштен басқа айтарымыз жоқ. Мінекей жақсы ағайын, енді киім бірінші қорғаныс дейді, сондықтан киімімізді дұрыстайық ағайын. Киім бар жерде арың бар. Мінекей
арыңның барлығына дәлел киім. Егер де сен жалаңбас жүрдің, қанша басың бәрін киініп алып, аяғың жалаңаш болма, онда сенің арың кеміс. Ол арың, ар сауытың, Шәкәрім атамыздың атадан қалған ақ сауыт араммен әбден былғанды деп осын айтып кеткен. Сен ақ сауытыңды аяғыңмен арамдап былғаватсың. Сен ақ сауытыңды мына төменнен жауып, басың жалаңбас жүретін болсаң, араммен былғаватсаң. Негізі ар сауыт деген бастан басталады. Бастан аяққа дейін жабылады ол. Жақсы ағайын. Соған жерейік алайын. Арымызды сақтайық ағайын. Арлы болайық.